Қазанда өтіп жатқан тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің ойындарында Қазақстан құрамасы жүлде саны бойынша екінші орында келеді. Апта соңына дейін өтетін байрақты бәсекеде 9 елдің өкілдері 16 спорт түрінде 184 медальдар жиынтығын сарапқа салуда. Ойындардың ашылу рәсімінде Татарстан Республикасының президенті Рустам Миннинханов қатысушыларға сәттілік тіледі. Салтанатты шарада қазақ елінің көк байрағын самшы Дінмұхаммед Зұлқарнаев ұстап шықты. Алғашқы екі күнде құрама қоржынына қомақты жүлде түсті. Оның алтауы алтын. Делегация басшысы Әлібек Нұртаев мырза біздің спортшылардың алдағы уақытта бұдан да жоғары жетістіктерге жететіндіктерін алға тартты. Бірінші ТМД елдерінің жастар ойындарына Қазақстан ұлттық құрама командасы 190-ға жуық спортшылар мен спорттың 14 түрінен қатысып отыр. Жалпы медальдар санында қазір Ресей Федерациясынан кейін ұлттық құрама командамыз екінші орында келе жатыр. Алдымызда енді мынау оқ ату, қабырғаға ату, каратэ-до спорты, бадминтон спорт түрлері, көркем гимнастика спорт түрлерінен жақсы нәтиже береміз деген үміттеміз. Өз бәсекелерін грек-рим, еркін және әйелдер күресінің шеберлерімен қатар боксшылар және белбеу күресіндегі спортшыларымыз аяқтады. Ойындардың алғашқы жүлдесін грек-рим күресінің шеберлері сарапқа салды. 10 салмақтың 5-еуінде қазақ балуандарына жүлде бұйырды. 63 кг салмақта бозкілемге шыққан Мадияр Мәулетханов финалда белорусиялық қарсыласына жол берді. Өз шеберлігін паш ете білген Мадияр аянып қалған жоқ. Белдесу басында ұтып жатқан жерлесіміз өзінің қателігінен қолда тұрған алтыннан айырылып қалды. Biraz dayındık jetpey qaldı jäne de küresdin jürmeu deydi o. Sol küresimin jürmeu biraz qıyın boldı endi. Bükül kezdesülerde qıyın bolsa dep qıyın boldı dep aytuğa boladı. Sonday aq 67 kg salmaq dərəcəsində kilemge çıqqan Dinmuhammed Qoşqar da kümüspen kütteldi. Aynalımdıq jüye boyunşa baq sınağan balwandar barlıq qarşılaslarmen beldesip çıqdı. Finalda ol Azerbaycan ökülüne ese jiberdi. Сонымен қатар 87 кг салмақта белдескен Мақсат Сайлау да шешуші белдесуде ресейлік балуаннан ұтылып екінші орында місе тұтты. Ал 77 кг салмақтағы Расул Жүніс пен 130 кг-де белдескен Асылбек Жәнібекұлы қола жүлдеге ие болды. Әйелдер күресінде де жерлестерімізге алтын медаль бұйырған жоқ. Олар 2 күміс және 4 қола жүлдені місе тұтты. 53 келіге дейінгі салмақта Эллада Махаддинова күміспен күптелсе, 68 келіде кілемге шыққан Альбина Қайыргелдинова да екінші орын алды. Ал өз салмақтарында Лаура Алмағанбетова, Айгерім Ибрашева және Ирина Кузнецова мен Инкар Жанатаевалар қола жүлдеге қол созды. Ал еркін күрес шеберлерінің нәтижелері көңілге күйбің түсіреді. 10 салмақтың бірде біреуінде тым болмағанда екінші нәтиже көрсете алмады. Олардың еншісінде тек 3 қола жүлде. Бұлғар қолғап шеберлерінің арасында бұрымдыларымыз тағы да жарады. Олар 3 алтын, 2 күміс және 6 қола жүлдеге ие болды. Өз салмақтарында Анита Айдашева, Виктория Байдукова және Ұлжан Сәрсенбек алтыннан алқа тағынды. 48 келі салмақ дәрежесінде сынға түскен Анита өзбек қызымен өткен жекпе-жекте жеңіліп жатып, ел намысы сынға түсіп жатқан шақта жеңісті жұлып алды. Уже бірінші раундта рингқа үйреніп алғаннан кейін тактикасын бұл қызын жақсы білгеннен кейін кішкене оңай болды. Екінші раундтан бастап ағайлар да кішкене көмектесті. Сол бұл қызбен, бұл Өзбекстанның қызымен чемпионат Азияда боксасқан осы қызбен осы жарыста реванш болды менде. Сол реваншта ұту керек болды, сол ұттым. Сондай-ақ 54 келі салмақта сынға түскен жерлесіміз Виктория Байдукова шешуші кездесуде шаршалаң иесін ұтып бірінші орынға ие болса, 60 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Ұлжан Сәрсенбек өте шиеленісті жағдайда өткен финалдық кездесуде өзбекстандық қарсыласын қап қалдырып кетті. Мен қуаныштымын, өзімнің көк туымды желбіреткеніме, осы Қазан Татарстан СНГ турнирінде көк туымды желбіреткеніме өте қуаныштымын. Алда қандай мақсатта? Алда әлі мер бар. Алдағы 2024-те болатын олимпиадаға барғым келеді. Ерлер арасында Мырзахан Мәуленов та алтыннан алқа тағынды. Белбеу күресінде де қос спортшымыз жеңіс тұғырының еңбек сатысына көтерілді. Балымай Төлеген мен Нұрсұлтан Нұрсейітовтар ойындар чемпионы атанды. Бұрымдылардың арасында Назерке Әбілтаева мен Асылжан Орынбасаровалар күміспен күптелсе, Сағат Байғараева мен Қалдыгүл Бекет қола жүлдеге қол созды. Ойдағыдай өтті барлығы. Жарыс жақсы өтті. Сәттілік деймін барлығына, күресіп жатқандарға. Соперниктердің бәрі кәдімгі қарсылас болды. Жақсы қарсылас болды. Олар да жақсы күреседі. Оңай болған жоқ.
Ерлер арасында белбеу күресінде 57 келіде Жандос Әубәкіров 100 және аса ауыр салмақ дәрежесінде Заңғар Жанабек пен Бақберген Бернебейлар екінші орыннан көрінсе, 75 келіде Наурызбек Мамыт қола жүлдеге ие болды. Бәрі айбетті өтті. 4 қарсылас жеңдім. Өзбек, тәжік және қырғыз және Россияның балуаны жеңдім. Қайсысы қиын болды? Маған ба қырғыз. Қырғыз балуаны қиын болды қырғыз. Және жаңағы орыспен кездесу қиын болды. Алғашқы ойындар апта соңына дейін жалғасады. Жерлестеріміздің құрметіне қазан төрінде көк туымыз көкке көтеріліп әнұранымыз шарықтады.